Шолпан күннен санағанда екінші планета. Түнгі аспандағы айдан кейінгі екінші жарық нысан. Оның мұндай жарық болуының себебі Шолпан жерге басқа кез келген планетадан жақынырақ. Екіншіден, ол күнге де өте жақын, 108 миллион километрде. Ал үшіншіден, оның қалың атмосферасы күн сәулесін ғарышқа кері жақсы шағылдырады. Жарықтығына байланысты адамдар Шолпанды мыңдаған жылдар бойы бақылап келеді. Оны кейде таңғы жұлдыз немесе кешкі жұлдыз деп те атайды, өйткені ол таң сәріде және кешкі ымыртта барынша жарқырайды. Көне римдіктер оны махаббат пен сұлулық тәңіриясы атымен Венус деп атаған. Үлкендіктер мен гравитациялары шамалас, әрі екеуі де тас ғаламшар болғандықтан Шолпанды кейде жердің әпкесі дейді. Бірақ анықтап қарасақ, олардың айырмашылығы өте зор. Шолпан алыстан жарқыраған әдемі жұлдыз болып көрінгенмен, оның беті қауіп-қатерге толы. Шолпан күн жүйесіндегі ең ыстық планета, өйткені оның негізінен көмірқышқыл газынан тұратын, арасында күкірт қышқылы бұлттары бар. Қалың, улы атмосферасы күн қызуын сақтауға мүмкіндік береді. Шолпанда мұхиттар жоқ, онда су болу үшін тым ыстық. Оның бетінің көп бөлігі құрғақ, тастақ шөлейт жазық. Тығыз атмосфераға байланысты Шолпан бетіндегі қысым жердегіден 92 есе артық. Шолпандағы жоғары температура, қысым және күйдіргіш атмосфера ғалымдардың оның бетін зерттемек әрекетіне көп қиындық туғызды. Планета тұсынан 1962 жылы ұшып өткен Маринер 2 ғарыш кемесінен бастап, 30-дан аса аппарат Шолпанға ішінара болсын сәтті миссия жасады. Шолпан бетін ғарыштан бақылауға ондағы бұлттар кедергі болғанымен, 1967 жылы кеңестік Венера 4 қону аппараты ғаламшар бетіне жанасты. Ондағы зиянды жағдайдың кесірінен аппарат 23 минут қана жұмыс істеді. Кейінгі зондтар Шолпандағы жағдайға ұзағырақ шыдайтындай етіп жасалды. Бірақ олардың ең сәттілерінің өзі әрі кеткенде 110 минут дерек жібере алды. Дегенмен қонатын модульдер мен зондтардың көптігі бұлт жамылғысы астына үңіліп, Шолпан жайлы көбірек білуге мүмкіндік берді. Шолпан өз білігінен өте баяу, 243 күнде бір рет, және басқа планеталармен салыстырғанда қарсы бағытта үйіріледі. Яғни біз Шолпанда тұрып, бұлттың ар жағындағы күнді көре алсақ, ол батыстан шығып, шығыста батар еді.